Сырдария ауданында еріктілер жылы салтанатты түрде ашылды. Шара еріктілердің ұрпақтары тақырыбын арқау етті. Бұл жылға сырдариялық еріктілердің әзірлігі мығым. 300-ге жуық волонтер бас қосқан жиында игілікті қызметтің қырсыры, қоғамға тигізер пайдасы, тәрбиелік мәні туралы айтылды. Ел ертеңі үшін қоғам даму жолында ортақ мүддеге біріккен белсенділердің жоспары ауқымды. Биылғы жыл түрлі бастамаларды, жобаларды дамытуға мүмкіндік беретін жыл. Сондықтан энтузиазммен, ізденістен, идеяшылдықпен осындай жаңа жобаларды, әлеуметтік жобаларды өмірге қолданысқа енгізетін болсақ, біз көп нәрсені ұтамыз. Абай атамыз айтқандай, ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек мекен. Осы үш қасиетті бойымызда оятсақ, соны дамытсақ, барлық айтылған еріктілердің қозғалыстары да, еріктілердің жобалары да өзінің діттеген мақсатына жетеді деп ойлаймын. Бұл волонтерлар ұғымы жалпы халықаралық деңгейде қоғамда әлеумет деген ұғым секілді ежелден қалыптасқан термин. Оның жаңағы біздің қазір енді мемлекет басшысы жайдан жай жариялап отырған жоқ, себебі бұл волонтерлық қадір қасиетті қозғалысты біз ары қарай одан әрі жетілдіре түсуіміз керек. Еліміздің Сырдария ауданының экономикалық әлеуметтік дамуына волонтерлық қызмет арқылы үлес қосуға шақырамын. Ерікті болу үшін ынта мен мұқтажға көмек қолын созып, қайырымдылық жасау, әрбір ортақ іске жұмылып, жарқын бастамаларға үн қосу. Сырдариялық белсенділер осы кезге дейінде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, осындай мақсат міндеттерді бірге еңсеріп жүр. Биылғы жыл оларға жаңа серпін үстеп отыр. Волонтер жылына орай ауданымызда да біршама жұмыстар қазіргі күні басталып кетті. Дегенмен алда біршама жұмыстар бар. Оны атап өтетін болсам, қаңтар айында біз Сырдария аудандық осы еріктілер штабын құрдық. Қазіргі күні бұл жұмыстарды енді ауылдарда жалғасып, қазіргі күні Айдарлы, Амангелді ауылдарында еріктілер штабы құрылып жұмыс жасап жатырмыз. Енді қазіргі күні бізде ауданымызда Сырдария аграрлық техникалық колледж жанынан еріктілер комитеті құрылды. Біргеміз тұжырымдамасының 7 жалпы ұлттық жобасы аясында аудан еріктілері өз жұмыстарын бастап кетті. Белсенділер білім, денсаулық, әлеуметтік саладағы жарқын жобалардың жүйелі іске асуына, халыққа қол жетімділігін арттыруға атсалыспақ. Медицина саласында саулық бағыты деп аталады. Яғни бізде 2019 жылдан бері осы мекемемізде, яғни Сырдария аудандық ауруханасында еріктілер тобы құралған. Оның аты бізде жүректен жүрекке деп аталады. Топ құрамында жалпы қазіргі таңда 15 адамнан құралған. Оның 9-ы биыл мекемемізге келген жас маманды қамтиды. Қазіргі таңда Сырдария ауданы бойынша 28 ерікті біздің сала бойынша қызмет атқаруда, яғни жылу беру маусымында көмір қышқылы газмен улану фактілерін, түрлі төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша жеке тұрғын үй секторларында үгіт-насихат жұмыстарын, профилактикалық жұмыстар жүргізуге өз деңгейінде жұмыс атқаруда. Білім бағыты бойынша мен өзім Инглиш фор жастар жобасының әлеуметтік аудандағы үйлестірушісі болып табыламын. Бұл әлеуметтік жоба ауыл жастарына ағылшын тілінен тегін үйренуге үлкен мүмкіндік береді. Сонымен қатар біздің өзіміздің аудандық мектептерде ұбт-ға арнайы дайындық көмек көрсету іс-шаралары және де компьютерлік сауаттылыққа байланысты жобалар іске асырылып жатыр қазіргі таңда. Шарада Тереңөзек кенті мен ауылдар бойынша жастар мәслихатына сайланған 20 жасқа арнайы куәлік табысталды. Биыл жастар мәслихатына депутат ретінде сайланып отырмын. Шаған ауылының тұрғынымын, сол жерде туып, қазіргі таңда нөмір 37-ші мектеп лицейде әлеуметтік педагог ретінде жұмыс атқарып келемін. Бұл жастар мәслихатының басты мақсаты осы волонтерлар жылындағы президентіміз қойған 7 бағыт бойынша жұмыс жасауға депутат ретінде, ауыл жастар ретінде, аудан жасы ретінде өз үлесіміз қосуға атсалысамыз. Еріктілер басқаға қуаныш сыйлай білген ең бақытты жан деген екен белгілі француз жазушысы. Ендеше ақысыз еңбек етіп шын жүректен игілікті іске ұйытқы болуды мақсат еткен еріктілер жұмысы табысты болсын. Мадина Жұмәділдаева, Бауыржан Қожамұратов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан.